Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, әртүрлі жаңалықтар каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге күрішті қалай дұрыс пісіру керек екенін көрсетемін, айтып беремін. Менде бүгін бір жарым кесе күріш бар. Бір жарым кесе күрішке мен үш кесе су құямын. Сол сияқты, ек кесе күріш жасасаңыз, тура сол кесе мен аластағыны ек кесе екі көбеткен кезде төрт кесе су құясыз. Сол сияқты, енді түсінікті шығар, бір кесеге ек кесе су. Екі кесе күріш, төрт кесе су, сол сияқты екі көбейтесіз күріштің кесесін, солай су құясыз. Сонымен күріш керек бізге, бізге мынандай тұз керек болады. Жаңағы май, шемішке май, менде мынақты бір жарым қасық, сондай екі қасық бола береді. Өйткені кішкене бір күрішке сыртынан бір смазка ма, білмеймін, смазка емес, бір күрішті кішкене дәмдірек қылып тұрады ма, диета ұстайтын қыздарға айтатыным бұл шәнсе қылмайды. Екі қасық май күрішпен бола береді, так что жасасаңыздар болады. Және бізге кастрюль керек, осының ішінде барлығы піседі, бұғиды, бұғады. Ал енді бірінші қадамыз жасап кететін болар. Бізде мысалы бір жарым кесе күріш бар. Мен тура осы кесені аламдағыны үш кесе қылып осы кастрюльге құямын. Бір кесе, екі кесе, үш кесе. Міне, біз кастрюлімізге үш кесе ғана су құйдық. Енді осыны газге апарып қайнатамыз. Борқылдап қайнаватқан кезінде не істеу керек екенін сосын көрсетем. Ал мен суды газге қойдым, ол қазір қайнап жатқан кезінде біз мынау кір-кір күрішті аламыздағыны жуамыз, достар. Жуамыз, тазалаймыз, тазалайтын жерлері болса, ішіндегі тастар, бір нәрселерін алып тастаймыздағыны. Менің күрішімен тазалау сияқты. Соның бәрін қазір жуамыз. Ал міне, достар, мен күрішті жудым. Қазір енді біз суымыз қайнады. Суымыз қайнағанда не істеу керек екенін сіздерге көрсетемін. Ал міне, достар, біздің суымыз қайнады. Міне, бұрқылдап қайнап жатыр. Көрініп тұрған шығар. Сол кезде біз аламыздағы тұзымызды саламыз. Тұзыңыз аз болып қалса, дәмді болмай қалады күріш. Сондықтан да дұрыс тұзды дұрыс себу керек. Енді өзіңіз білетін шығарсыз, үйретпей ақ қояйын. Қанша сепкенін, яқты бір кішкентай қасықпен бір қасықтай болған шығар. Немесе одан бір жарым қасық салуға болады. Одан кейін мен кішкене бір немесе бір жарым ас қасықпен шемішке май құямын, чтобы біздің күрішіміз шашпа әдемі осындай болды. Кішкене осылай өзінің бір глянцевый бет пердесін алды деген мақсатпен. Және осы кезде кішкене араластырамыз суды, тұзын араластырып кішкене. Осы кезде күрішімізді тесте саламыз. Міне, күрішіміздің барлығын салдық. Енді араластырамыз дағыны бір рет. Жақсылап араластырып, астын ең жай отқа қойып, үстін қатты басып, бұқтырып пісіреміз. Сонымен біздің күріш 17-22 минут аралығында осылай піседі. Кастрюльдің астын өте жай қойып қойыңыз, газыңыз қаншалықты жай қойылады, солай соншалықты жай жақсы піссе, асты да күймейді, және күрішіңіз бір шашпа жақсы болып дайындалады. Ал олай болса күтеміз. Каналға жазылмағандарыңыз болса жазылып қойыңыздар, және бізбен бірге болыңыздар. Достар, қараңыздар, менде мынақта мынандай болып жатыр. Бұндай болып жатса, ол кезде ешқандай қорықпаңыздар, өйткені бұндай болып тұрады, өйткені ол пісіп жатыр ғой, сырты жабық. Ешқандай ашудың қажеті жоқ, асты жай тұрса, бұндай нәрселер де болып тұрады. Ашпай қойыңыздар, өзі жәмендеп піседі. Мен мысалы газымды бұдан да жай қоя алмаймын, өйткені ол өшіп қалады. Бірақ менде де осындай болып жатыр, менде ондай жиі болып тұрады. Ол еш нәрсе қылмайды, газыңызды ең жай қылып қойыңыз, жәймен бұғып, сосын ол өзі піседі. Ал міне, біздің күрішіміз дайын болды. Көріп отырғандарыңыздай, енді бет келбеті жақсы, ешқандай бір-біріне жабысып, ботқаланған жоқ. Қазір ішін араластырып көреміз. Міне, қасықпен ішін араластырып көреміз, қазір ортасын алып. Міне, шашпа болып пісті.
ешқандай бір-біріне қатты жабысқан жоқ. Жеуге келерліктей болып. Енді кішкене асты, кішкене қатыңқырақ қатты, бірақ ешқандай күйген жоқ. Сол ең бастысының бірі. Енді бұны тарелкаға салып, қалай болғанын көресіздер. Міне, достар, бізде осындай күріш пайда болды. Пайда болды, пісірдік. Осындай болып пісті күріштер, енді көріп тұрған шығар, қатты бір-біріне жабыспаған, әдемі, дәмді. Енді қолымыздан келгенше әдеміледік. Сіздерге видео ұнаса лайк қоямыз. Біздің каналға жазылыңыздар. Менің атым Алма. Сіздерге өте қызықты видеоларды ұсынуға біз талпынамыз. Сіздер бізге көбірек, тезірек қосылсаңыздар, достар, біздің каналға жазылсаңыздар. Және де сау-саламатта болыңыздар. Сіздермен бірге болған Алма.